Okay, good morning, students. How are you today? I'm fine. What about I'm fine, sir. others? Игілік, Диас, Алихан, Азамат, Алмасбек, Ильяс. Мардан. Okay, guys, what is the date today? Бүгін қандай күн? Қандай дата? Бүгін What is the date today in English? Tuesday. Tuesday, okay. What about date? There's a search of Second there's a search of November. Second November. Yeah, the 3rd Third of November. Okay. Yeah. November. Write in your notebooks. Напишите. Жазыңыздар өздеріңіздің дәптерлеріңізге. Okay. Today's theme is capabilities of human brain. Capabilities of human brain. What is the brain, guys? Brain. Me. Мы, yeah. Capabilities. Capabilities. Мүмкіншілік па? Yeah. Адамның миының мүмкіншіліктері, yeah? Мүмкіндіктері. Okay. Is it done? Жаздыңыздар ма? Yes. Okay. Start our lesson with the presentation. Investigate and report on the functions of the brain. Today's learning objectives is understand specific information in unsupported extended talk and explain and justify your or other point of view and understand specific information. It means about the functions of brain, yeah? Lesson objectives, you have to you will be able to name symptoms about the functions of brain and explain your point of view. Бүгінгі сабақта сіздердің білу керек мақсаттарыңыз, яғни сабақтың мақсаты өздеріңіздің ойларыңызды осы мидың мүмкіншілігі туралы анық және толық жеткізе алу, иә? Okay, what about this picture, guys? Мына суретте сіздер не көріп тұрсыздар? Brain, Окей. Пиано. Ол қалай бөлініп тұр? Мысалы, екіге бөлініп тұр. It is divided in two types, yeah? The left hemisphere and the right hemisphere. Левое полушарие, правое полушарие дегенде естілеріңіз бар ма? Yeah? Алихан. Алихан, Диас. Жауап беріп отырсыңыз. Yes. Yeah, яғни оң жақ полушарие ол бізде творчествоға, мысалы, кітап оқу, бірдеңені ойластырып табу деген сияқты нәрселерге жауап беретін болса, сол жақ полушарие ол бізде ғылымға, жаңағы бірдеңені ашуға, құрастыруға, сондай нәрселерге жауап береді екен, иә? Хобби дегендер. Okay, present simple tense. What is a present simple tense, guys? Present simple tense дегеніміз не болады? Ұйымдастыруға, апай.
Yeah. What is a present simple? Present simple дегеніміз не? Сіздер мектеп уақытын Қылжырысы. оқып келе жатырсыздар оны. Өткен шақ па апай? Present Өткен шақ simple па? ол осы шақ, иә? Present simple. Жай Жоқ, осы шақ. қазіргі шақ. Осы шақ, осы Иә, шақ. осы шақ. Иә, осы шақ қазіргі. Ал біз оны не үшін қолданамыз? Why we use present simple? When we use present simple? Қазіргі кезде жасап жатқан нәрсені қарама қарсыда отырған адамға жеткізу үшін. Тағы да қандай? Сол қазіргі болып жатқан нәрсені бір сол формада жазамыз. Okay. We use present simple for things that are always true or happen regularly. Да? Яғни біз present simple'ды осы шақты күнделікті немесе әрқашан қайталанып отыратын немесе шындығы бар өзінің әрқашан шын болып қалатын іс-қимылдарға қолданады екенбіз. The second is with adverbs of frequency. Яғни екінші ол adverbs дегеніміз не? Наречие. Наречияның қазақшасы қалай? Істеу, иә? Істеумен қолданамыз. Аха. Мысалға, usually, often, never, sometimes, always, every week, once a week, twice a week, 3 times a day. Usually дегеніміз обычно, әдетте, often, часто, яғни көбінесе, never, ешқашан, sometimes, кей кезде, always, әрқашан, every week, әр апта сайын, once a week, аптасына бір рет, twice a week, аптасына екі рет, Аптасына екі рет. 3 times a day, это... Күніне 3 рет. Yeah. And this is a form for present simple tense. What is a form, guys? The first column is affirmative, the second column is question, the third column is negative. We use what type of verb we use? Негативтен күшті. Question түсінбедім. Affirmative дегеніміз ол яғни позитивный деген сөз, иә? Hello? Болымды. Ол affirmative. Дұрыс. Болымды. I work. Болыңыз. Мен жұмыс істеймін. You work. Сен жұмыс істейсің. He, she, it, work деген кезде не қосамыз? Work. S жалғауын қосамыз. Иә, S жалғауын қосамыз. Question дегеніміз ол сұрақ, иә? Сұрақтар. Аха, қалай қойылып тұр, Санжар? Do I work? Do I work? Do I work? Sorry. Екінші. Екінші, do you work? Үшіншісі. Does he, she, it work? Иә, яғни біз auxiliary verb қосымша етістікті қолданады екенбіз, иә? Вспомогательный глагол деп айтамыз орысша. Do, does деген қосымша ретінде. Онсыз біз сұрақ қоя алмаймыз. Немесе болымсыз түрі тағы да осы do, does деген қосымша етістіктермен жасалады. I don't work, you don't work, he, she, it doesn't work, yeah? Okay. So guys, we'll listen to the audio about the astronauts in space, how their brain change in the space. Қазір біз аудио тыңдаймыз, яғни астронавттардың миы ғарышта қалай өзгеретіндігі туралы зерттеу. Then we will answer the 2 questions. Be careful and note some notes. Яғни одан осы аудиодан соң сіздер 2 сұраққа жауап бересіздер. Сондықтан тыңдап отырғандарыңызды барынша жазып отырыңыздар, жақсы ма? Жақсы. Astronauts' brains change shape during spaceflight. This is breakingnewsenglish.com. Researchers from the University of Michigan have found that astronauts' brains change shape during spaceflight. It is the first study to look into how the brain changes in space.
researchers looked at high-tech MRI pictures of the brains of 26 astronauts who spent time in space. 12 of the astronauts spent 2 weeks on the space shuttle, and 14 spent 6 months on the International Space Station. All of them experienced increases and decreases in the size of different parts of the brain. The longer an astronaut spent in space, the bigger the size differences were. The research produced some interesting findings. One was that no gravity means fluids do not drop in the body, so there is a shift in the brain's position inside the skull. The brain becomes either more squashed or bigger. The findings could help doctors to treat problems that affect the brain's function. They could treat people with problems caused by a long-term bed rest. They could also help those who have a build-up of fluid in the brain, which can lead to brain damage. We will understand more about how neurons in the brain connect. The findings will also help future trips to Mars. Okay. Түсінікті болды ма? Мардан, бірінші сұрақты оқыңызшы. What have researchers? Мардан. Апай. Оқыңыз. What have Researchers. What have researchers of university in the USA found? What have researchers of the USA of the university in the USA found? ақш-тағы университеттің зерттеушілері не тапты дейді, иә? Елдос, жауап береміз. Елдос. Okay, he is not here. Диас, жауап беріңіз. Асик Жайырбеков дейді. Жауап беріңіз. Okay. Санжар, жауап беріңізші. What have researchers of the university in the USA found? Калапай. Алихан. Мардан. Так, Мардан оқыды. Ержан, Мағжан. Азамат Абылқасым. Жатқаламшардық кеме тапты ма? Яғни сол ғарыштық кеңістікте адамның миы қалай өзгеретіндігі туралы зерттеу жасады олар, иә? Сол туралы қызықты фактілер тапты. The second question. Игілік мирас. The second question. Could you read, please, and answer them? Оқып жауап беріңіз. Мирас, игілік. Қайсына апай? Екінші, the second question. Тез етіңізші. Cold. Соны апай? Yeah. How could findings help in the future? How could findings help in the future? Оның результаттары болашақта қалай көмектеседі? Қалай көмектеседі екен? Жаңа айтты ғой, the findings will help to the trip in the future to Mars, деп айтты, иә? Astronauts' neurons in the brain connect. The findings will also help future trips to Mars. Яғни зерттеудің нәтижелері болашақта Марсқа саяхатта көмектеседі дейді. Не себепті Марсқа саяхат? Why they choose the Mars? Марсқа не себепті саяхат жасамақшы?
Жалпы Марсты не үшін алады бізде астронавт? Ғарышкерлер. Жаңа планетаны зерттеу үшін. Ең жақын планета болған үшін шығар. Басқа жаққа бара алмайды. Тағы да қандай варианттарымыз бар? Because the Mars has an Earth, yeah? Жер бар екен, топырақ бар екен Марста, бірақ және де су бар екен. Апай, себебі Марста типа өмір деп есептейді ма? Марста себебі жер және су бар екен, бірақ өте тығыздығы өте жоғары болғандықтан ауа жоқ. Адам ол жерде демала алмайды скафандрсыз. Okay, listen and choose if the statements are true or false. The research is from a university in France. Is it true or false? Зерттеушілер Франциядан болды ма, қай жақтан болды бізде? USA, Америка. Америкадан. Яғни это false. This is a second study into how space flight changed the brain. Бұл адамның миы ғарышта, ғарыш әлемінде өзгеретіні туралы екінші зерттеу дейді. Is it true or false? Америкадан. First is false. Okay, false. We will check later. Researchers look at photos of the brains of 26 astronauts. Зерттеушілер 26 астронавттың миының суретін көрді дейді. Рас па, өтірік па? True or false? False. False? Okay, we will check later. A longer time in space meant smaller size differences in the brain. Ғарыш әлемінде өте ұзақ болса, адамның миында кішкентай ғана өзгерістер пайда болады дейді. False? False. Okay. A lack of gravity was one reason for the change in brain shape and size. Okay. This study could help people who have to stay in bed for a long time. Бұл зерттеу төсекте ұзақ жатып ұйықтайтын адамдарға көмектеседі дейді. Is it true or false? Yes. True, yeah? Yes. Okay. This research will not increase understanding about neuron behavior. This research will not increase. Бұл зерттеу нейронные связи, нейрондық байланыс жайлы түсініктерді дамытпайды дейді. Рас па, өтірік па? False. False. Дамыту керек қапты, әсер етеді ғой. Қазір көреміз. The findings will help humans on their journey to Mars. True, yes, of course. True. Енді жауабын көрейік. Қай жауабымыз дұрыс екен, қай жауаптарымыз дұрыс емес екен? True. Біріншісі false болды, біздің айтқанымыз бойынша. This is a second study into how space flight changed the brain. False болды. A longer time in space means smaller size differences in the brain. Это false, яғни кішкентай ғана өзгеріс емес, үлкен өзгерістерге алып келеді екен, иә? Okay. We will watch the video now about the functions of brain. Сіздер мидың функциясы туралы кішкентай ғана видео көресіздер. Жазып отырыңыздар. Is the most complicated organ of our body. It has three major parts: the cerebellum, cerebrum, and brainstem, which is also known as the medulla. The cerebrum is the biggest part of the brain. It controls our senses, our imagination, and our thoughts. So, whatever we see, touch, taste, smell, think, or imagine is controlled by the cerebrum. The second major part is the cerebellum. It is known as the little brain. It controls our motion, balance, and our ability to learn new things. For example, you can walk without falling because of the cerebellum. Also, it helps with learning any new thing. The third major part is the medulla. It is also known as the brain stem. It does a few things, which are called involuntary actions. It controls our digestion,
heartbeat, and breathing. These things happen automatically in our body. We don't have to put any effort here. So now you know about the brain. Can you remember it all? Good. The cerebrum is in charge of sensing, thinking, and imagination. Wow, you're right. The cerebellum is also responsible for muscle movement and control, and it also helps us in learning. Great. You're right about the medulla also. It is running our body from the inside. Okay. What do you understand, guys? Не түсіндіңіздер? Ми қандай үш бөлікке бөлінеді екен? Cerebellum, cerebrum, and medulla. Миының бөлшектері қандай жұмыс атқарады? Қандай жұмыс атқарады Ми, екен? мышық, медула және мидың өзіне. Cerebellum дегеніміз не екен? Міне, мінекей. Мышық. Ол жұмыс. Мышық, Яғни cerebellum. мына жағымызда біздің тұрады жұлын, иә? Жұлын жақ екен, иә? Ол не нәрсеге жауап береді екен? Cerebellum. What is the function for cerebellum? Эмоцияға ма апай? Иә, сосын тағы не екен? Адамның физический нагрузкаларына ма? Иә, физикалық нагрузкасына және художественный нелерге ма андай? яғни біздің жүріп өзімізді миымызбен управлять еткеніміз осы cerebellumның арқасында екен, иә? Біздің жүретініміз, бірдеңені жақсы үйренетініміз деген сияқты, иә? Medulla дегеніміз не екен? Бұл мидың негізгі бөлігі екен. Нерв талшықтары ма біздің организмдегі? Иә, апай. Не ма екен дейсіз? Нерв талшықтары ма? Жоқ, нерв талшықтары емес. Бұл омыртқамен бірге жалғасатын омыртқаның миға жалғасатын тұсы екен, иә? Негізгі бөлігі екен мидың. Ол не нәрселерге жауап береді? Реакцияға ма? Жауап беретіні оның адамның организміне, яғни дыхательный путь, ауамен демалуыңыз, ішек құрылыстың жұмыс істеуі, мысалға, иә, мында? Ішек құрылыстың, бүйректің, жаңағы өт жолдарының жұмыс істеуіне жауап береді екен. Ал cerebellum дегенше ең басында көрсетеді. Мидың негізгі бөлігі. Не нәрсеге жауап береді екен? Міне. Көру, есту. Көру, иіс сезу, дәм сезу. What is the second picture? Екінші сурет не туралы? Екінші сурет? Иә, міне. Адамның қиялына ма? Иә, imagination деп айтамыз, иә? Фантазия. No, whatever we see, touch, taste, whatever we see, touch, taste, smell, think, or imagine is controlled by the cerebrum. Яғни, осының барлығы біздің ойлау қабілетімізде осы cerebrumға байланысты екен, иә? Мидың негізгі бөлігіне байланысты екен. Okay, guys. Let's do the example which is connected with the present simple. Present simpleға байланысты жаттығу жасап жіберейік. Бірінші, екіншісін Санжар оқыңыз. Үшінші, төртіншісін Алихан, бесінші, алтыншысын Азамат оқыңыз, иә? Дұрыс вариантымен оқимыз, иә, балалар? Yeah, let's start. Jake is taking vitamins every day. Okay, why you choose is taking? Не себепті is taking таңдадыңыз? Taking. Ол қимылды білдіргеннен кейін қабылдау. Taking, ing, жауға қосылып тұр, ing. Жоқ, мына жерде takes болады екен, иә? Себебі present simple ол takes. ing жалғауы ол present continuous болады, яғни ержаннан боямаңыз. Яғни
Jane takes vitamins every day. Ол күнделікті өзінің витаминдерін қабылдайды екен. The second. Present continuous. The second. Санжар. Do you watch the football match tomorrow night? Санжар. Витамин алады, қабылдайды. Мағаура тұрған секілді. Claire buys lots of takeaways. But The second. I am preferring ба? Апай менде сетстамай жатыр. But prefer. Жақсы. But I Азамат. prefer. Қайсысын апай? Екіншісі. Екіншісі. Апай өзім оқиын естады қазір. Second. Claire buys lots of takeaways. I'm preferring homemade food. Жақсы. Do you love present continuous? Бұл тағы да present continuous болып кетеді екен, иә? Бірақ біз present simple қолдануымыз керек, сондықтан but I prefer болады. Себебі қараңыз, Claire buys a lot of takeaways. Claire сырттан тамақ ішкенді жақсы көреді, сырттан тамақтар сатып алады дейді. Бірақ мен үйдің тамағын жақсы көремін. Я предпочитаю деп айтады ғой. Яғни, прям обязаны емес, міндетті түрде емес, бірақ жақсы көреді. But I prefer homemade food. Яғни ол негізгі түрде ол сол үйде тамақ ішкенді жақсы көреді. Ал I am preferring homemade food болса, ол мен қазір үйде тамақ ішіп отырмын деген сөз болып кетеді екен. Okay, the third sentence. Алмасбек. Азамат Әбілқасым. Ұшпа. Айтады апай соны. Апай келесі жолы ести ол. The third sentence. Quickly, guys. Апай оқиын ба? Иә, оқыңызшы. Do you watch the football match tomorrow night? Okay. Yes. Ал енді қараңыздар, мына жерде енді present continuous болады. Себебі неге? Tomorrow night, ертең кешке дейді. Ертең кешке дегеніміз ол ближайшее будущее, яғни жақында болатын болашақ. Яғни олар міндетті түрде барады. Сондықтан біз қолданамыз are you watching the football қолданады екенбіз, иә? Яғни ол күнделікті қайталанатын іс емес, ол ертең барады. The fourth sentence. Төртінші сөйлемді оқимыз. Азамат Әбілқасым. I don't usually have I'm not usually having dessert, but I'll have on tonight. Okay, I don't usually have dessert, but I'll have one tonight. Сіз екеуің біреуін таңдауыңыз керек болатын. Мына I don't usually have, яғни мен негізі десерт жемеймін, бірақ бүгінге біреу болады деген сөз, иә? Біз қайталанбайды күнделікті. The fifth sentence. Я? Мардан оқыңызшы. Алихан немесе... Болашақта жүреді ғой, болашақта. Ертең деген сөз. Tomorrow деген ертең деген сөз. Бесінші мынау апай. Я. Helen doesn't work tomorrow, so we are waiting for a lunch. Meeting for a lunch, я? Қайсын қолданады екенбіз? Doesn't work болады, иә мұнда? Мінекей. Соны айттым апай. Себебі қараңыздар, негізі сонда
Елена ол ертең жұмыс істемейді екен. Ертең болатын күні, яғни ол мүмкін суббота болар, немесе четверг болар, ол жұмыс істемейді. Сондықтан біз ертең ланчқа кездесеміз дейді, иә? Okay, the sixth sentence. Алтыншы сөйлемді оқимыз. Санжар, оқыңыз. Апай, мен оқиын. Оқыңыз. Алтыншы сөйлем. In the summer, we are often going to work. Не себепті we are often болып кетті екен? Where? Қараңыздар, жазда we often cycle болады, иә, сонда? Сонда, in the summer, we often cycle to work. Жазда біз көбінесе жұмысқа велосипед теуіп барамыз дейді, иә? Жиі. Яғни іс қайталанып тұр. Жақсы, түсінікті болды ма? Okay, guys. This is all for our lesson today. The most interesting things that you learned today for you. What is? Сіздерге бүгінгі сабақта не қызық болды? Маған марш жайлы. Видеоматериал. Және сіздер бүгінгі сабақта не білдіңіздер? What have you learned today in this lesson? Present simple мен continuous айырмашылығы. Okay. Guys, all materials that in today's lesson are in the Moodle. Your home task is also already in Moodle. Please do the task. And if you have a question, ask me. Бүкіл сіздердің бүгінгі сабақта өткен материалдарыңыз Moodle жүйесінде тіркеліп тұр. Үй жұмысын уақытылы орындаңыздар, иә? Айтып өткенімдей, егер маған сұрақтарыңыз болмаса, онда сұрақтарыңыз бар ма? Do you have a question? Okay. Thank you very much for today's lesson. Have a nice day. Күндеріңіз сәтті өтсін. Рахмет. Goodbye, teacher. Goodbye.